Өзбекстанға ресми сапармен барған Асқар Мамин осы елдің премьер-министрімен кездесті. Қос тарап өкілдері екі өңіраралық ынтымақтастық форум аясында жалпы сомасы 500 миллион доллар болатын 52 құжатқа қол қойды. Келісімде машина жасау, ауыл шаруашылығы, қаржы банк, өнергәсіп, инфрақұрылым, фармацевтика және басқа да салалар қамтылған. Қазақстан үкіметінің басшысы екі елдің транзиттік көлік, логистика, сауда айналымын ұлғайту және туризм салаларына ерекше назар аударды. Бұл ретте Түркістан, Ташкент, Самарқан, Бухара және Хорезм облыстарындағы туристік нысандар бойынша бірлескен бағыттар ашу, көтерме сауда және агрологистикалық орталықтарды бірлесіп дамытуды ұсынды. Бүгінде екі ел арасындағы тауар айналымы 4,1 миллиард доллардан асты. Қос елдің мемлекет басшылары екі жақтың зор әлеуетін ескере отырып, осы жылы арадағы алыс-беріс көлемін тағы да арттыруды жоспарлап отыр. Соңғы жылдары Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы сауда көлемінің ұлғаюына өндірістік тауарлар септігін тигізіп жатыр. Машина жасау, құрылыс материалдары өндірісі, агроөнеркәсіптік кешендегі ынтымақтастық сияқты бағыттар бойынша бірлескен жобалар сәтті жүзеге асырылуда.